Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Bugün странно, құлағым вообще ауырмады. Не деваться мен туралы? Всем привет, это видеоблог. Да. Аэропорту Стамбула. Короче, құлағым ауырмады бүгін. Соны айтайын дегем. Это видеоблог. Very most Kazakhstan. Köprü. Neyin? Barış neyin? Semey City. Семей шекері. Теңіз насыппен. Nereye Kırgızistan? 15 Temmuz Barış. Fatih Сан болса хотя бы. Майонез жағып жейді. Бізде печенье бар. Су іше тұр ертең завтрак болады. Су жоқ бақта. Магазиннан аласың. Ағам ходок скет қатты çıkar. Бізге бір. Abi çok özür dilerim. %100 haklısın. Teşekkürler. Это видеоблог. Merhaba. Aman esen bas çimadanımız. Қалдырып кеткенбіз ғой. Чемоданымыз аман есен тұр екен. Aya Sofya деген мешітке деген очередь ерді. Ана жаққа жүрмесін. Ая София Стамбулдағы көне сәулет өнері, ең ірі ғибадатханалардың бірі. Іргетасы император ұлы Константиннің бұйрығымен 325 жылы қаланған. Оны 10 мың жұмыскер 5 жылда салып бітірген. Содан бері түрлі жағдайларда талай қирап, талай рет қалпына келген. Әу баста бұл ғимарат шіркеу болған. Османлылар Стамбулды алғаннан кейін ол мешітке айналады. 1934 жылдан музей қызметін атқарып, 2020 жылы Түркия Республикасының президенті Реджеп Эрдоған Ая Софияның қайта мешіт болуы туралы жарлыққа қол қояды. Цистерна базилика деген жерге келдік енді. Мына жақтың очередін айта алмаймын енді. Ай, солға бұрылған шы. International туристер 190 лира, өздеріне 50 лира. Водохранилище базилика деген жер. Сонау 306 жылы қаланы ауыз сумен қамтамасыз ету үшін базилика цистернасы салына бастады. Бұл ең жұмбақ, ерекше сәулет туындысы Стамбулдың тарихи орталығының жер астында орналасқан. Цистернаның күмбезді төбесі биіктігі 8 метр, 336 бағанамен тірелген. Қабырғалары отқа төзімді кірпіштен қаланып, арнайы төсеммен жабылған. Бүгінгі таңда Стамбул маңында 40 жер асты қоймасы бар екені белгілі. Олардың ішіндегі ең үлкені осы базилик цистернасы болып табылады.
Döner. Spagetti. Thank you. Take this. Okay. Olması lazım. әдемі отсын болды. Dolma. Okey. Nazarubia, afiyet olsun. Долман. Диетический. Вот это мой рай. Bir xaz barib, 1-2 saat qilib, qaytgan chiqadi. Бізге бесплатно чай береміз деген сөйтіп қанша ұзақ уақыт күттік. Енді әкеліп жатыр. Шпар деген позирует етіп. Без чая никак. Қазақстанда болдым дейді. Осы кісі. Меня снимаете, да? Да. У нее есть блог. Подписывайтесь. Дали бы. Өте крепкий. Чай ішіп отырмыз. Не очень-то и вкусный чай, зато в Турции. Балнұр қорқады екен. Шашап кеттім. Шашадым. Мен де. Білесің. Тамаққа тойлап енді. Топкапы деген жерге бара жатырмыз. Тамақ бізге күш береді. Және ұйқы береді. Ұйқымыз келіп. Қатты тексереткен бұл жақтарда. Там сумкалар. Ой, мен қайқа бараттым. Басқа жаққа тұрып. Арт жақта вид күшті. Мақта балынор видео түсіп отыр. Ағашты. Экскурсия уже жатыр басқа адамдарды. Босфор бұғазы. Қалай Сулеймани? Долмабахче Осман империясының Сұлтан сарайы. Долмабахче сарайында Мұстафа Кемал Ататүрк өмірінің соңғы жылдарын өткізген және осында қайтыс болған. Сарайдың ішін фото-видеоға түсіруге рұқсат етілмеген. Таласская башняның алдында чизкек жеп жатырмыз.